Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir. Bugünkü Eren Eңбек bağdarlamasında biz Almaty qalasının irgesindegi Tüyoğuz firmasına gelip oturmuz. Al Afrikalık bolsa da Almaty qalasında ösirilip jatkan en jıldam sağatına 70 şakırım jügüretin boyu 3 metrge juqtaytın tüyoğuzlar jayla bilginiz gelse bizben birge bolıñızdar. Tüyoğuz firması Almaty'a 50-60 şakırım kaşıqtıkta ornalaskan Aymen aulının mağında jaygaskan. Мұнда осы күндері Африкада тіршілік ететін жер бетіндегі ең ірі құс саналатын түйе құстың 50-ге жуық данасы өсіріліп отыр. Табиғатынан сирақтар ұзын, дене пошымы жұмыр, бұлшық етті, жылан мойынды құсты бағып қағу үшін де үлкен тәуекел керек. Қадірменді көрермендер, мына біздің артымызда тұрған түйе құстар, ең кезердей құс, ең үлкен құстың бірі болса керек. Енді биіктігі 2 метрден асатын бойы бар. Енді осы құстарды өсіріп, тәуекелмен осыны бағып, асырап жүрген ағамыз қасымызда тұр енді, ағамыздан сұрасақ. Аға енді осы түйеқұс шаруашылығына неліктен бел шешіп кірістіңіз? Бұл түйеқұсты осыдан 15 жыл алып келген бір Чайковский Евгений Владимирович деген кісі сол балапандарын алып келіп өсірген. Біз енді сол кісіден сатып алғанына мен 6 жыл болды. Біздің енді алдағы жоспарымыз осыны түйеқұсты көбейту. Алғашында біз қорықтық андайсыз. Бұл түйеқұс Қазақстанда бұндай өсірдік па, өсірмедік па бұны? Өз жылы жақтан келген, біздің климат қалай болады? Содан кейін тәуекелге мен балам, Бекерден деген балам бар. Сол айтты. Қой папа алайық, осыны көрсетейік. Біздің Қазақстанда да осындай асырау болады. Деп алғашында көргеннен кейін бірінші жылдары сәл қорықтық. Не қарасақ бұны өсірге болады екен. Сондықтан қазір біздің енді алдағы бағдарламамыз бұны көбейту. Түйеқұстардың сирақтары өте ұзын болғандықтан да болар, сағатына 70 шақырымға дейін жүгіре алады. Әрі 50-60 келілік адамды еркін көтеріп жүре береді. Еркіндікте жүруді жаны қалайтын құс болғандықтан ба, мына жерде іштері пысады ма, әлде табиғатында дала құсы болғандықтан ба, алғаш бетпе-бет келгенде сұсты болып көрінетін. Оларды жақын тани бастағаннан кейін бұл құстардың пайдасының шаш етектен екенін түсіндім дейді Қуанбай Қайратбекұлы. Күніге бұлар 10-15 литр су ішеді. Жаз айында өзім шлангымен шомылдырам бұларды. Сосын кешке таңертең бұлар құмға шомылады. Осылай жұмыс жасап жүріп жатырмыз, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Адамға өте не тартымды келеді. Мысалы үшін сіз қалай баптап қарасаңыз, бұлар да солай. Маған мысалы үшін 8 жыл болды. Қазір мысалы мен таяқсыз несіз кіріп қанатын жинаймын, жұмыртқасын жинаймын, уборкасын жасаймын ошын. Маған тиіспейді, бірақ маған үйреніп алған. Бұлар енді оларға үйренген. Бұлар ішіне кіріп жүре береді. Басқа адам болатын болса, ішіне кіргенде өзінен биік зат алып кіру керек. Бұл 3 метр болса, 4 метр таяқпен кірсең, бұл жоламайды. Өзінен биік затқа бұл тиіспейді. Өзінен төмен зат болатын болса, онда шабуыл жасайды. Енді қазіргі таңда қанша түйеқұс? Қазір бізде бір 46 түйеқұсымыз бар. Енді біз ойлап отырмыз, бұны бір 500-ге шейін жеткіземіз деп. Бұған енді жаңа айтып отырмын ғой, бидай, арпа, шөп керек, жүгері керек. Сондықтан біз сатып алғанда осымен бірге 120 гектар жер сатып алғанбыз. Өзімен бірге. Қазір енді бірақ біз шаруашылық үлкейттік те, қазір бізде 1000 гектар жер бар. Ол 1000 гектар жерге 500 гектардай алма бақ егіп жатырмыз. Қазір еккеніміз 230 гектар алма бақ. Екінші жылы мен өзім сол алма бақты түйеқұсты өсіруіміздің. Салмағы 115-140 келі тартатын түйеқұстың етінің құрамында холестерин өте аз, ал ақуызы көп болады. Түйеқұстар 70 жылға жуық өмір сүреді. Репродуктивтік функциялары шамамен 40 жыл сақталады. Бұл жылдар барысында олар жылына 40-50 жұмыртқаға дейін басып шығаруға қабілетті. Дегенмен біздің елде өсіріліп жатқан түйеқұстар мұндай көрсеткіш көрсете қоймайды. Оған себеп жыл мезгілінің алуандығы. Қадірменді телекөрермендер, мына менің қолымда тұрған осы түйеқұстардың жұмыртқасы, бұның салмағы негізінен 1 және 2 килограмның арасында болады, сондай салмақты. Енді қарапайым тауықтың жұмыртқасымен салыстырғанда 25-30 жұмыртқаға пара-пара екен. Және бұны қорып жесеңіз, болмаса басқа да тағамдар жасасаңыз, 10-15 адам еркін тояды. Ал енді бір маусымда бұл түйеқұстар сәуір айынан
42 ayına дейін жұмыртқалайды. Яғни аптасына біреу бір маусымда 24 жұмыртқаға дейін жұмыртқалай алады екен. Осындай үлкен көлемдегі жұмыртқадан дәл осы мекемеде осындағы мамандар арнайы инкубатормен өздері балапан шығарып алады. Түйе құстардың жұмыртқасы қатты әрі қалың келеді. Жаз құстар алғашында тұрған күйінде жұмыртқалай салады. Міне сондай кездің өзінде жұмыртқа сымбақ түгілі бетіне сызат та түспейді екен. Және аталығы мен аналығын оның түстеріне қарап ажыратуға болады. Ал түстерінің осылай екі түрлі боялуының өзі олардың қорғаны екенін бірі білсе, бірі білмес. Аналықтар жұмыртқаны өзі басады екен. Күндіз, түнде еркегі басады жұмыртқа. Кезек-кезек. Кезек. Себебі, оны қарып тұрса түрі, түріне қарай. Еркегі қара. Ұрғашысы сұр болады. Сұр болады. Сұр жерге жатқанда күндіз көрінбейді екен. Еркек түнде жатқанда қара тау көрінбейді. Ол көрінбейді. Міне керемет. Сонымен шыққаннан кейін бұл балапан ұрғашысы тастайды да, балапандан еркек асырайды екен. Еркек алып жүреді, өйткені еркегінде күші көп. Сонымен бұның бір несі, бұл арыстан құсап айқайлайды. Сүйетті дауысы. Тура арыстанның дауысы. Сол жандағы анамына нелер болса, қашып кетеді екен, қорқып. Еркіндікте жүрген құстар уақытының 30%-ын жем іздеумен өткізеді. Көбіне көп түрегеп тұрған күйі немесе кетіп бара жатып та қоректене береді. Ұзын мойны мен өте қырағы көздері арқылы кішкене шылаушынды да іліп алып жей береді. Тұмсықтарының түбінде көралатын құстардың бір көзі 60 грамм салмақ тартады, яғни адам көзімен салыстырғанда 4 есе көп салмаққа ие. Шөлдегі құмды борандардан сақтану үшін көзінің үстіңгі және астыңғы қабағымен қоса көздің тазалануын қамтамасыз ететін жұқа қабықтан құралған тағы бір көз қабығына да ие. Ал мына жердегі жайлы күтімге алынған түйе құстар тамақ іздеп жүрмейді. Азығын беретін арнайы күтушілері бар. Түйе құсқа арпа, бидай, жоңышқа турап беретін дай ұсақ міне. Бір түйе құс бір күнде 2 килограмм жем жейді. Бұлар өте пайдалы. Барлық жерде пайдалы ғой, мысалы еттері жүрек кеселіне пайдалы дейді ғой, жүрек ауруына. Бұлар өте жылқыштау келеді. Танымаған адам талап тастайды. Байқамаса. Бұлар қыста минус 25 градуске шейін суыққа шыдайды. Біз енді түйе құс біздің елде болмаған болса да алып кеп бағып жатырмыз осы жерде енді. Туристер, саяхатшылар көп келеді, көп көреді бұны. Кенжебек бауырымыздың айтуынша, бұл жер Жетісу өңіріндегі түйе құс өсірумен айналысатын бірден бір шаруашылық болғандықтан, түйе құстың тіршілігін тамашалап, көріп қайтуға келетін туристердің қатары жыл сайын артып келеді екен. Жерлестерімізді айтпағанның өзінде алыс жақын шетелден, тіпті Африка елдерінен арнайы келіп, түйе құстардың тіршілік етуін көріп қайтатындар да бар көрінеді. Түйе құстар қазір асырап жатсыздар, иә? Енді бұны сойып, болмаса жұмыртқасын сатып деген сияқты қазір бір пайда асырып жатсыз. Пайдасы болғанда жұмыртқасын сатады 5000-ден 10000-ға шейін. Оны 1,5 килодан 2 килоға шейін жұмыртқа береді бір бас. Вот. Еті 1 килограмм еті 8000. 1 килограмм еті. 8000. Енді алушылар бар ма біздің елде? Иә, алушылар бар. Ол алушылар бар, жұмыртқасын да алып кетеді, етін де алып кетеді. Етін біз енді көп болмағаннан кейін біз көп соймаймыз, бірақ біз сойып елдерге жаңағы белешке жасаймыз, белешке жасаймыз сол осының етінен. Елдер қызығып жейді. Негізі түйе құстардың өнімдері өте пайдалы. Терісі, тұяғы, тұмсығы, еті, жұмыртқасы бәрі кәдеге жарайды. Еті мейрамханаларда диеталық тағам ретінде ұсынылады. Ал оның терісінің беріктігі піл мен қолтырауынан кем емес. Тазалықты өте талап етеді. Бұлар өте таза құс. Мысалы үшін мына аммиак дейміз, базының ішінде, например, чиста болу керек бәрі, как положено. Бұлар алыстан көреді, 3 километрге дейін бұлар зренелері жақсы да, и құлақтары өте сақ. Апрель айынан бастап бұлар жұмыртқалайды, уже нелері басталады бұлардың, брашный нелері. Сол кезде бұлар балет билейді, брашный танец дейді. Жаздың шырайлы күндерінде түйе құстар қатар-қатар тізіле қалып, билейтін әдеттері де бар дегенді естігенде, қалай екен деп ойлағанымыз сол екен, бір түйе құс біздің биімізді көріп қал дегендей, көп құстың ортасында қанатын жайып, қауырсынын сылдырлатып,
билей жөнелді. Сол сәтте себелеп жауған жауын тамшыларына малынған қанаттарынан су моншақтар сусып түсіп жатқандай болды. Емін еркін жүрген түйеқұстардың ерке қылығын тамашалап алғаннан кейін өз қолымызбен ризашылығымызды білдіріп тамақта бердік. Біздің бүгінгі түйеқұстарымыз кез келген жеуге жарамды дүниенің барын жібереді екен. Міне, шөпті жұлып алып келетін болсаңыз, міне, келіңдер. Міне, таласып жеп қояды, абай болу керек. Бұлардың тұмсықтары өте қатты. Егер қолыңыз тұмсығының арасында қалып кетсе, кәдімгідей ауыртары хақ. Ал енді бұл түйеқұстардың бойының ұзындығы 3 метрге жуықтайды. Не қарасаңыздар, мойнын созбауының өзінде менің иығыма жетіп тұр бұлардың денесі. Ал енді бойы ұзын. Бота көз, көздер әдемі. Алматының іргесінде орналасқан осы Аймен ауылына келсеңіздер, дәл осы түйеқұстарды көре аласыздар. Қыста да, жазда да өмір сүре беретін тамаша құс, міне. Бұл енді үстіне отырып мінсеңіз де сізді көтере алатындай дәрежеде. Қарапайым азықпен қоректеніп, өнімді мол беретін, шығымы аз, туристік пайдасы мол түйеқұстың санын алдағы уақытта көбейтсек дейді шаруашылық басшысы Бекетбай ағамыз. Бұл көбейтіп жатқанымыз инкубаторма көбейтеміз. Инкубаторда 42 күнде өзі бір балапан шығады. Әр жұмыртқадан 40 жұмыртқа салатын болсақ 20 жұмыртқа балапан шығады. Осы биыл амандық болса шығардық, бірақ енді көбінде сұраныс көп бізде. Сатып алып қояды. Бірақ енді Алла қаласа келесі жылдан бастап сол өз немізді көбейтейік деп осы түйеқұсты. Сондай ойдамыз. Бекетбай ағамыздың түйеқұсты асыраудағы негізгі мақсаты сатып пайда табу емес. Қайта халықтың келіп серуен құруына, осындай құстарды отбасымен келіп тамашалап қайтуына жағдай жасау.